сәлемдастар, 13-те 13 есеп. Арифметикалық прогрессияның 2-ші мүшесі 3-ке тең, 7-ші мүшесі 23-ке тең дейді. Енді бізге 2011-ші мүшесін табыңдар деді, я? Яғни, біз берілген жазып алайық. Бізде 2-ші мүшесі дейді, яғни А2, бізде 3-ке тең. 7-ші мүшесі дейді, А7, бізде 23-ке тең. Бізге табу керек А2011 11-ші мүшесі, 2011-ді табу керек. Бірінші, біз бұны табу үшін несеміз, бізге мына формуланы қолданамыз, я? А, N-ші мүшесі, яғни А1 плюс N минус 1 көбейтілген D еді. Осы формулада бізде А1 белгісіз, D белгісіз. Бірінші, біз D-ны табу алайық, одан кейін А1-ді табамыз. D-ны табу үшін, біз мына алдыңғы мүшесінен, яғни үлкен мүшесінен А7-ден, А2-ні алып тастаймыз берілген, яғни 23 минус 3 дейміз, оны бөлеміз мына мүшелерінің сандарынан, яғни 7-ден 2-ні алып тастаймыз. 7 минус 2 дейміз. Сонда бізде 20 үстінде, астында 5 болады, 20-ны 5-ке бөлсек 4. Бізде D тең болды 4-ке. Енді А1-ді табуға болады. А1-ді табу үшін бізде не беріліп тұр? А2 беріліп тұр, яғни 3-тен 4-ті ала салуға болады. 3 минус 4 дейміз. Сонда минус 1-ге тең. А1 бізде минус 1-ге тең болды. Түсінікті ғой, яғни А2 деп отырғанымыз, мынау А1 плюс D ғой, А2 деп отырғанымыз. А1 деп отырғанымыз ол А2 минус D. Немесе А2 дегенім ол А1 плюс D. Түсінікті ғой. Осы арқылы біз А2 арқылы өрнектеп алдық. Енді қараңыздар, менде D-ны таптым, А1-ді таптым, енді маған А2011-ді табуға болады. Формулаға сала салам, А2011 тең болады, А1-дің орнына минус 1-ді қоям. Плюс N деп отырған 2011, минус 1, ол 2010. Көбейтемін, D деп отырған 4. Так, сонда бұл жерде менде 8040 шығады, минус 1, 8000. 39 шығады, я? Келесі екіншісін көрейік. Екіншісінде арифметикалық прогрессияның үшінші мүшесі 4-ке тең дейді. Яғни А3 тең болады 4. 9-ші мүшесі 22-ге тең дейді. А9 тең 22-ге. Бізге 2021-ші мүшесін табыңдар дейді. Яғни А2021 белгісіз дейміз, я? Бұл жерде де дәл осылай жаңағы формуланы қолданамыз. Ой, тең болады А1 плюс N минус 1 D. Маған А1 мен D-ны тауып алу керек болады. D-ны жаңағы формула арқылы тауып аламын. Яғни үлкен мүшесінен кішісін алып тастаймын. 22 минус 4 деймін. 9-дан 3-ті алып тастаймын. 9 минус 3. Так, мына жерде 18 шығады, мында 6 шығады. 18-ді 6-ға бөлсем 3. D менде 3-ке тең болды. Енді А1-ді табу үшін, А1-ді табу үшін, былай жасай салуға болады. Мына А3 деп отырғаным, мына мысалға, мынау А1 болса, мына жерде А2 болса, А3 деп отырғаным 4-ке тең болып тұр, я? А2-ні табу үшін мен не істеймін? Мына 4-тен D-ны алып тастаймын. 4 минус 3, 1-ге тең. А1-ді табу үшін 1-ден 3-ті алып тастаймын, ол минус 2-ке тең. Түсінікті ғой, я? Яғни А2-ні мен қалай таптым? А3-тен D-ны алып тастадым. Мына 4-тен мына 3-ті алып тастадым, сонда 1-ге тең болды. А2-ні табу үшін мен А1-ді табу үшін мен А2-ден D-ны алып тастадым, яғни 1 минус 3 дедім. Сонда менде минус 2 шықты. Түсінікті болды деп ойлаймын. Так, значит, менің А1-ім минус 2-ге тең болды. Енді мен мына формуланы пайдаланып А2021-ді табаламын. А2021 тең болады. А1-дің орнына минус 2-ні қоямын. Плюс N деп отырған 2021, одан 1-ді алып тастасам 2020. Көбейтемін, D деген 3-ке тең болды. Тең болады. Минус 2 плюс. Мынау, так, 6060 болады, я? 6060-тан 2-ні алып тастайтын болсам, 6058 шықты.